өнеге тұлғалық үлгі ғибрат тұтар нұсқа олардың барлығының жеке тұлғаны қалыптастырудағы немесе оны опат етудегі үлесі зор болған ұғымдар әрі олар жастар үшін өте үлкен маңызға және ықпалды әсерге ие әрі ақылды адам өзі үшін ұлы мінез құлыққа ие және дұрыс әрі берік жол иесі болған жақсы үлгі өнеге болар тұлғаларды таңдайтынына солардың жетістікке жеткізер жолымен жүріп солардың ізінен еретініне ешбір күмән жоқ ал мұсылман жасөспірім қай кезде өзіне өнеге іздемесін ол пайғамбардан саллаллаху алейхи уассалям ал содан кейін оның ардақты сахабаларынан аллаһ оларға разы болсын жақсы өнеге таба алмайды және солардың қатарынан Зайд ибн сәбит аллах оған разы болсын пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам оған яһуди тілін үйренуді тапсырды әрі ол 15 күн ішінде сол тілдің шеберіне айналды ал абдуллах ибн аббас радиаллаху анхума өте зор ыждахат танытып көл көсір білім жинақтады және одан кейін келгендердің барлығы сол білімді одан басқаларға жеткізіп отырды мұса ибн Умайырды, аллах оған разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам мәдинаға өзінің елшісі етіп жіберді әрі ол оны құранмен алды Муаз ибн жәбалді аллаһ оған разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам еменге дінге шақыру үшін жіберді усама ибн зайдті Аллах оған және оның әкесіне разы болсын аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам римдіктерге қарсы жорыққа жіберген мұсылман әскерінің қолбасшысы етіп тағайындады әрі сол кезде оның жасы жиырмаға да жетпеген болатын олар өздерінің өте жас болуларына қарамастан өз мойындарына салмақты жауапкершілікті алды сырды сақтады әрі аллаһқа күндіз құлшылық етті және ең жақсы өнеге мен керемет үлгі бола білді аллах тағала былай деді мұхаджир ансарлардан алғашқы иман келтіргендер және жақсылықта оларға ергендерден аллах разы болды әрі олар да аллахтан разы болды сондай ақ аллаһ олар үшін олар сонда мәңгі қалатын астарынан өзендер ағатын жәннәт бақтарын әзірледі бұл олы жетістік